Ekvador'da dürbeleng bastaldı. Onun sebebi ne? Neliktin karakçılar türme başçısın ölüm jazasına kesti. Bul memlekette kança kazakstandıklar jır. Osu jayla sälden kiyen bizdin arnamızga tirkelip videonu bölüsüp älem jaŋalıktarınan kulaqdar bolıñız. El içindeki dürbeleng jergilikti telarnanı basıp alıp polisiyalarga şabuul jasau. Bul hazırki Ekvador memleketinin jağdayı. Ekvador'da karılı top DC Television telarnasını basıp alıp, jurnalistlerdi kepilge algan. Sonda ya jergilikti bak mälimetinşe, karılı adamlar üniversitet ve polisiya bölümçelerinde basıp algan. Eldegi karılı qaqtıgız, Los Chenoras topunun jetekçisi Fito esimde laqabatı bar, Adolfo Masias Villamer türmeden qaşqandan keyin basталды. Алдымен қарақшылар жергілікті телеарнаның қызметкерлеріне шабуыл жасады. Бұл жайт видеоға түсіп қалды. Журналистер президенттің атына өздерін босатуды сұрап, видео үндеу жолдады. Сонымен қатар Эквадордың басқа аудандарынан да осындай хабарламалар түсе бастаған. Мәліметтерге сәйкес қарулы топтар Гуякиль университетіне басып кіріп, студенттер мен оқытушыларды кепілге алуға тырысып, метро мен сауда орталықтарындағы адамдарға шабуыл жасаған. Жергілікті тұрғындардың сөзінше, Эквадор картелінің мүшелері Гуякиль қаласындағы полиция патрульдеріне шабуыл жасай бастаған. Қарақшылар құқық қорғау органдарына оқ жаудырып, бейбіт тұрғындарды жарақаттаған. Эквадор президенті Даниэл Нобао қоғамдық жиналыстарға тыйым салып, коменданттық сағат енгізілетін 60 күндік төтенше жағдай жариялады. Сондай-ақ мемлекет басшысы елде ішкі қарулы қақтығыс болып жатқанын мойындау туралы жарлық шығарды. Нобао әскерге тәртіпсіздіктер жасаған қалаларда адамдарды кепілге алған қарақшыларды өлтіруге бұйрық берді. Ал ел президентіне жауап ретінде банда мүшелері әскери жағдайды жоюды, әскер мен полицияны көшелерден алып тастауды талап етіп отыр. Олар қорқыту мақсатында түрме қызметкері мен полиция қызметкерлерін өлім жазасына кескен видеоларын жариялады. Әскерилер 60-тан астам қару жарақ пен байланыс құралын 200 келідей тыйым салынған затты тәркіледі. Сондай-ақ рейд барысында 40-тан астам кепілге алынған адам босатылды. Олардың бәрі дін аман жағдайы бір қалыпты дейді әскерилер. Қазақстан сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Массагет кезет тілшісіне Эквадорда қанша қазақстандық барын айтты. Қазір Эквадорда тұрақты негізде тұратын 7 Қазақстан республикасының азаматы бар. Барлығы консулдық есепте. Олардан басқа бұл елге турист ретінде барған 3 адамнан тұратын қазақстандық отбасы бар. Консул олардың барлығымен хабарласып, тікелей байланыс орнатты. Сондай-ақ қауіпсіздік шаралары туралы тиісті нұсқаулық берді. Зардап шеккендер арасында Қазақстан Республикасы азаматтары жоқ деді ол өз жауабында. Әлем және ел жаңалықтарын Массагет сайтынан оқи аласыз. Тұрғылықты жеріңізде, аудан ауылыңызда қандай да бір шешімін таппай жүрген мәселеңіз болса, біздің редакцияға хат жолдап, Массагеттің WhatsApp парақшасына тіркеліңіз.